Армысыздар қымбатты 7-ші сынып оқушылары. Өздеріңізбен өзін өзі тану пәні бойынша соңғы сабақта қауышып отырмыз. Бүгінгі қорытынды сабақтың тақырыбы әсемдік әлемінде деп аталады. Бұл сабақта сіздер жыл бойы өтілген сабақтарды, жалпы адамзаттық құндылықтар мен жақсы қасиеттерді еске түсіре отырып, жақсы ой, жақсы сөз, жақсы іс жасаудың нәтижесін түсінуге мүмкіндік аласыздар. Сабақтағы барлық оқу материалдар үйлесімділік, әсемдік пен бақыттың мәнін жалпы адамзаттық құндылықтар, ақиқат, сүйіспеншілік, дұрыс әрекет, ішкі тыныштық, қиянат жасамау құндылықтарымен тікелей байланыста ұғынуға бағдарланған. Ежелгі антика дәуірінің ойшылы Сенека Луцийдің «Мен өз өмірім мен ойымды бүкіл әлем біріншісін көріп, екіншісін естіп тұрғандай басқарамын» деген қанатты сөзін сабағымыздың дәйек сөзі ретінде қарастырамыз. Дәйек сөздің мән мағынасын айқындап, түсіну үшін келесі сұрақтардың төңірегінде ойланып көріңіздер. Адамның өз ойын, өмірін басқаруының мәні неде деп ойлайсыздар? Бүкіл әлем ойымды оқып, түсініп тұрғандай дегендіше, өздеріңіздің ой пікірлеріңізді сыныптастарыңызбен, мұғалімдеріңізбен, үйдегі ересек адамдармен бөлісіп, бірге талқылап, қорытынды жасаңыздар. Сабағымызды мейірімді және ілтипатты болатты аңыз әңгімемен жалғастырамыз. Мұқият тыңдаңыздар. Ұстазға жас жігіт келіп, шәкірттікке қабылдауды өтінеді. Ол саған не үшін керек деп сұрайды ұстаз. Қайратты да, қайсарлы болғым келеді. Енді болмайсың ба? Айналаңа мейірімді, ілтипатты және кішіпейіл бол. Мейірім мен ілтипат арқасында елдің құрметін аласың. Ішкі дүниең тазарып, мейірімге толады. Яғни, жігерлі боласың. Ілтипаттың арқасында кішкентай болса да өзгерістерді байқап, көп деген қиындықтарды алдын ала болжай аласың. Яғни, ұрыс қақтығыстарға кірмей тұрып, оны жең алатын боласың. Талас тартыстардың алдын көре алатын боласың. Ешкім жең алмайтындай қайратты бола аласың. Қалай сонда? Ешкім сені ешқашан жең алмайтын болады. Өйткені сен ешкіммен егеспейсің. Жігіт кетіп қалады. Бірақ біраз жылдан кейін қайтадан оралады. Не іздедің деп сұрайды қария. Мен сіздің аман саулығыңызды және қандай да бір көмегім керек бола ма деп сұрайын деп келдім. Сол кезде ұстаз жігітті шәкірттікке алады. Ал енді осы тәмсілдің мазмұнын жалпы адамзаттық құндылықтар бойынша талқылап пікірлесейік. Ол үшін төмендегі сұрақтарға жауап іздеп ойланыңыздар. Мәтіндегі ұстаздың айналаңа мейірімді, кішіпейіл және ілтипатты бол деген ойымен келісесің бе? Себебін түсіндіріңіздер. Осы ұстаз айтқан қасиеттердің сіздерді жеңіске жеткізетініне көздеріңіз жете ме? Неліктен? Жігітке ұстаздың ақылын ұғуға кім? Немесе не сабақ болды деп ойлайсыздар? Өздеріңізге таңдау берсе, ұстаздан нені үйрет деп өтінер едіңіздер? Неліктен? Шәкәрім Құдайбердіұлының мына сөздерін естеріңізге түсіріп көріңіздер. Адамның таза ақылы, ақ жүрегі, ынсабы басын қосса, онда адам баласы дұрыс өмір сүрмек. Бұл қасиеттер біріксе, өзімшілдік, мансапқорлық, мақтан, өтірік, зорлық, мейірімсіздік, қараниеттілік дегендерге мүлдем орын қалмайды. Бұл қашан болады дегенде, адам баласының санасы өсіп, дамып келеді. Аң заман, ағаш заман, тас заманнан өтіп, бүгінгі қоғам қандай өскен болса, ертеңгі болашақ бүгіннен де жарқын болмақ. Адам санасы өскен сайын таза адамдар көбейеді. Жаман әдет қала береді. Әділет үстемдік алады. Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңізді бекітіп, шынайы көшбасшылық туралы өздеріңіздің өмірлік ұстанымдарыңыз бен
ой-пікірлеріңізді қалыптастыру мақсатында шығармашылық жұмыстарды орындауға шақырамын. Бірінші тапсырма. Оқулықта берілген тапсырмаға сәйкес, төмендегі кейіпкерлерге сипаттама беріп, дұрыс әрекет жасаймыз тақырыбында шағын қойылымның сценарийін әзірлеңіздер. Ақылды бала, елгезек бала, пысық бала, мейірімді бала, жомарт бала. Енді екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Дәптердегі жыл бойы жазған сабақтағы сабақ кестесін қарап, ондағы білім алдым айдарындағы жазбаларыңды оқып, қорытындысын шығарыңыздар. Осы оқу жылында сіздер ұжымдағы достық жобасын орындадыңыздар. Бұл сабақта жобаны қорытындылайтын боласыздар. Жобаның барлық кезеңдеріндегі нәтижелерін жүйелеп, жобаны қорғаңыздар. Іс-шараны қашықтан оқыту технологияларын пайдалана отырып, мұғалімдеріңізбен бірге жүргізіңіздер. Қымбатты жас достар, біз жыл бойы өзіміздің ойымыз, сөзіміз бен ісімізді тек қана жақсылыққа, ізгілікке бағыттап, тек жақсы, ізгі болу керек екенін ұғындық. Шынайылыққа, адамдыққа, ізгі мақсаттарға қарай өзгеруге нықтап ден қойдық. Күнделікті өмірде біреудің бізге жасаған жамандығын, өзіміздің біреулерге жасаған жақсылықтарымызды естен шығарып, ұмыту керек екенін түсіндік. Сіздердің ақ пейілдеріңіз бен ізгі істеріңіз жүректерден жол тауып, әлемді ізгі, мейірімді, шуақты ететініне сенемін. Сөз соңында Ұлықпан хәкімнің ұлына айтқан өсиеттерін назарларыңызға ұсынамын. Кімге ақыл насихат айтсаң, алдымен өзің іске асыр. Сөйлеген сөзің өз қадіріңе лайық болсын. Дана және білгір адаммен дос бол. Ақ көңіл және дана адамдармен пікірлес. Барша адамды құрметтей біл. Күн шыққанға дейін ұйықтама. Мейірімді және қайырымды бол. Халыққа ынсап қыл. Кішілерге мейірім жаса. Жоқ жұқанға қайыр садақа бер. Жастарға насихат айт. Дұшпандарға ақ көңілділік көрсет. Және ғалымдарға еліктеумен өмір сүр. Істеген жақсылығыңды міндет қылмай, естен шығар. Қымбатты балалар, осымен биылғы өзін өзі тану сабағы аяқталды. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар балалар.